Ескі тауар көп, жаңасы жоқ. Бүгін Алматыдағы ең ірі базарлардың бірі барахолка ашылды. Әзірге киім-кешек және көтерме сауда нүктелерінің жұмысы қайта жанданған. Екі ай табысы жатқан саудагерлер енді жаңа тауардан таршылық көріп отырғандарын айтуда. Оған қоса шекара жабылуымен валюта нарығындағы тұрақсыздық бағаларды көтеріп жіберген. Барахолканың төтенше жағдайдан кейінгі тіршілігін тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы көріп қайтқан еді. Алматыдағы ең ірі барахолка базары бүгін тұрғындар үшін есігін айқара ашты. Тіршілігі екі ай бойы тұралаған базардың енді жұмысы қайтадан жанданбақ. Тіпті алғашқы күннің өзінде бұл жерге келген тұтынушылардың қарасы қалың. Ал коронавирустың қаупі сейілмегенше сауда орындары санитарлық ережелерді қатаң сақтауы тиіс. Ал төтенше жағдайда сауда жасаудан қалған қарашаның бүгін қуанышында шек жоқ. Өсіп кетті қыс бойы балалар. Былтыр киімдер сыймайды. Содан биыл ештеңке алмай жатқанбыз. Жақсы болды, базар ашылып еді. Карантинде табыссыз қалып, тауарлары тау болып үйілген Айсұлу да бұл күнді асыға күтті. Киім-кешек сататын кәсіпкерге шекараның жабылуы мен доллардың қымбаттауы жығылғанға жұдырық болыпты. Базар ішінде қорғаныш құралдарының саудасы қызғыз қайнап тұр. Өйткені әр сатушыға бетперде тағып, кіреберіске антисептик қою міндеттелген. Сондай-ақ олар бутикке бір адамнан артық кіргізбей, арақашықтықтың сақталуын ұдайы қадағалап отыруы тиіс. Антисептиктер қанша тұрады? Қандай антисептик? Жүк тасып, күнделікті нәпақасын тауып жүргендер де құлшыныспен іске кіріскен. Жата-жата жалықтық деген жұмысшылар қиын қыстау кезеңде қарызға белшеден батқандарын жасырмайды. Жұмыс шыққан дұрыс қой, базардың ашылғаны дұрыс, қуанып жатырмыз. Қиын болды, айтпа, жатып қалдық қойынды. Балашаға бағу керек, бәрінің тірлігі. Бірақ Олжа, Барыс, Адем сынды базарлар әлі ашылмапты. Ашық аспан астында қаз қатар тізіліп, жабайы сауда жасайтындар да көзге шалынбады. Айта кетейік, алдағы уақытта адам аяғы үзілмейтін бұл ірі базарда ауқымды тексеріс жүргізіліп, карантин талаптарын сақтамаған сауда нүктелері қайта жабылуы мүмкін. Сымбат Ғалымбекұлы, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.